Бүгін Астана қаласында Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының сайлауалды штабының ашылу салтанаты өтті. Жиында үгіт насихат жұмыстарының негізгі бағыт-бағдарлары айқындалды. Сайлауалды штабының құрамы мен бағдарламасы таныстырылды. Жиынға парламент мәжілісінің депутаттығына кандидаттар, партия мүшелері, жастар қанатының белсенділері қатысты. Сондай-ақ 20 өңірлік штабтың қызметкерлері онлайн байланыс арқылы қосылды. Айта кеткен жөн, саяси бірлестік атынан мәжіліске 33 кандидат, ал облыстық мәслихаттарға 500-ге жуық кандидат үміткер. Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы сайлауалды насихат жұмыстарына дайын. Республикалық штабтан бөлек 20 өңірдің барлығында облыстық штабтар жұмыс жасайтын болады. Одан бөлек барлық аудандар мен қалаларда штабтар құрылған. Сонымен бірге 1,5 мыңнан астам біздің осы ауыл партиясының мүшелері штабтардың құрамында жұмыс жасайтын болады.